жас болса да үлгі тұтуға тұрарлық. Таудың сыңғыр бұлағындай дауысы мөлдір әрі қуатты. Талай байқаудың жүлдегерлері. Эстрада әлемінде жаңа жанып келе жатқан шоқ жұлдыз Жулия Төлеухан бүгінгі бағдарламаның кейіпкері. Өмірді тарам-тарам жолдарай, жеткізбес таудан биек арманай. Біреулер бақ деп ойлайды тек жиғанын, біреулер бақ деп ойлайды иманын. Енді өнерді жалпы таңдау деген бұл сұрақ енді өте қызық біріншіден. Бірақ өнер таңдамайсың ба? Біріншіден ол Алланың берген әр әншіге беретін Алланың бағы деп білем. Сондықтан да бұл менің ең бірінші басыма қонған бақ деуге болатын шығар. Және де әрине ол кішкентай кезінен өнерге келгеннен кейін былай бір өзін сүйсініп, өзіне ұнататын істі кішкентай кезінен таңдай бастайды әр адам, әр әнші солай бастаған шығар деп ойлаймын. Сол себептен бұл бір қалайсың болады, таңдау емес, бала кезімнен мысалы өзімнің ұнатқан ісім. Айтады ғой, осы конкурсқа қатысудың байқау болсын, ең біріншісі ол қатысу үлкен жеңіс деп білемін. Сондықтан да мен өте көп конкурстарға қатыстым, мақтанғаным болмасын, бірақ шынымен де осы кішкентай кезімнен есімді танып ән айтқаннан бері, ән әлеміне келгелі бері шыңдалып келемін осы байқаулармен. Атап өтсем, ол кішкентай кезімнен әнші балапан, дельфи ойындары бар, одан кейін шабыт фестивалі үлкен конкурсы бар, одан кейін осы елімізге танымал биыл 27 жылдығы болды.
Жасқанат байқауына қатыстым. Одан кейін елімізге болса танымал шоуларды айта кетсем, Қазақстан дауысы байқауына қатысқан болатынмын. Одан бөлек жалпы көптеген конкурсқа біраз қатыстым. Әлі де жоспарда бар, бұйырса әлі де алдағы уақыттарда міндетті түрде қатысамын. Енді адам әнін айту үшін жалпы ең бірінші ол қалыптасасын негізгі база деп айтамыз ғой. Сіз ең басты өнердің фундаментін қайдан қаладыңыз? Жалпы мен әнді кішкентай кезімнен айтамын. Ең біріншіден мен осы Біржан Сал атындағы музыкалық колледжінің мектебінен бастадым, мына жерде тұрғандай. Содан кейін осы Біржан Сал колледжін аяқтадым эстрада вокал мамандығы бойынша. Осы уақытты пайдалана отырып өзімнің ұстаздарыма үлкен алғысымды білдіремін. Ол мектебіміздің директоры Саян Болатұлына және де өзімнің ұстазым әлі күнге дейін қолдап қолпаштап мен үшін жанын күйіп жүретін Елена Георгиевна ханымға үлкен алғысымды білдіремін. Қазіргі таңда мен биыл ғана Астана қаласында Қазақ ұлттық өнер университетін тәмамдадым. Көптеген ұстаздарымыз бар, елімізге танымал Жеңіс Ысқақова апайымыз бар, Майра Ілиясова, Сембек Жұмағалиев, жалпы танымал тұлғалар өте көп. Танымал тұлғалар өте көп. Бағдат Сәменгерім апайым бар. Сол кісілерден тәлім тәрбие алып, ең бастысы мен Димаш Құдайбергеннің группаласымын. Сол кісімен бірге оқып, өзімнің өмірдегі де өнердегі осындай керемет жан жалпы осы Қазақ ұлттық университетінде таптым деп айтуға болады. Менің қызым өзі кішкентай кезінен өлең айтып жүрді. Біз үйде жүріп өлең айтатын. Содан конкурстарға жібердік. Облыста ылғи бірінші орын алып жүрді. Кішкентай кезінен өлең айтты. Сосын осы Қоштауға музыкальный школға бердім. Одан колледжін бітірді. Соны бәрін жақсы бітіріп, Астанаға барып өнер институтына түсірді. Биыл бітіріп дипломын алды. Енді өзі Алланың ісі шығар, бұл балама, қызыма берген. Өзім мүше жасында туған да. Соны енді білмеймін енді. Өзіміз жақта да әнші ешкім жоқ. Жолдасым жағынан да әнші жоқ. Енді Алла берді бұған сыйды. Әншіні әнші қылатын дауыс екені түсінік. Осы тұрғыдан алғанда Жюлия Төлеуханның артықшылығы бар. Естігенде жаныңды жадыратып, көңіл пердесін дөп басатын, тал бойына шарасымды керемет тембірі бар. Жюлия Төлеухан бала кезінен әнге, өнерге ғашық. Сол балшақтан бері әнмен бірге өмір сүріп келеді. Өнерді алдамай адал болу кейіпкеріміздің өмірлік ұстанымы. Жюлия Төлеухан осы уақытқа дейін облыстық, республикалық және халықаралық түрлі байқауларға қатысқан. Бірде бағы жанып жатса, кейде бабы келмей қалатын сәттерде болады. Жығылса да орнынан тұрып, әрі қарай жұмыс жасау кейіпкеріміздің бойындағы қанына сіңген қасиет іспеттес. Сол додалардың бірі көпке аты мәлім Жасқанат 2017 байқауы. Se faisait le maire. Je t'aime, je t'aime. Comment vous, comment cela, comme ministre de cinéma. Je t'aime, je t'aime. Өзіңіздің жалпы жақында клиптерін өмір сүрткенін осы жайында тоқталып өткеніз кімнің әні әуенің жазды сөзінің жазды өзіңізге жалпы жұмыс барысы ұнады ма бұған қандай уақыт деп ойлаймын иә осы қалай айтсам болады бір 6 айдың көлемі болды өмір шіркін деген әніне бейнебаян түсірдік жалпы бейнебаянның режиссері елімізге танымал жас режиссерлардың бірі Қуат Ибрагимов деген алматылық керемет режиссер. Әнге келетін болсақ, әннің сөзін жазған елімізге танымал тұлғалардың бірі Бақытжан Қасымов деген өзінің ағам болады. Әнін жазған белгілі астаналық композитор Мұрат Қабыловтың әніне жазылған. Бейнебаян Алматы қаласында түсірілді. Жалпы жұмыс барысы бейнебаян өзіңіздің көңіліңізден шықты ма? Енді өзімнің көңілімнен шықты деу ол үлкен бір
үлкен әншілерге де тіпті олай айтпайтын шығар. Әрине, біз үнемі бір ізденісіндеміз, үнемі бір жетпейтін сияқты болып көрінеді біздерге. Сондықтан да толыққанды ұнады деп айта қоймайын, бірақ бастама үшін жаман емес. Және де болашаққа енді әрбір діттеген межеге жету үшін өз бір жоспар құру керек алға. Әншілерге ол әрқашан керек дүние. Сондықтан болашаққа деген жоспарыңыз қандай? Жақын арада болатын, өздеріңіздің қатысатын концерттеріңіз, іс-шараларыңыз жайлы айтыңыз. Тағы да рахмет сұрағыңызға. Ең бірінші осы міне бір жұма ғана болды. Айта кететін жайт, елімізге танымал евразиялық музыкалық премия өтті. 26 тамыз күні сол премияда өнер көрсеттім. Астана қаласында болды. Еліміздің барлық эстрада жұлдыздары қатысты. Сол кісілермен жалпы өнерге 10-15 жылдап өнер сіңген өнер сіңген адамдармен қатысу біздей жас әншілер үшін үлкен мәртебе, үлкен құрмет. Сол себептен сол премияға қатыстым. Және енді болашаққа жоспарлар өте көп. Біріншісі ол Құдай қаласа осы күз айында менің Көкшетау қаласында жеке шығармашылық кешім өтеді. Басшыларыңызды шақырамын, құрметті көрермендер. Еліңіздер өте керемет кеш болады деп үміттенемін. Өзімнің ұстаздарым да болады. Сондықтан да басшыларыңызды күтемін. Және де үлкен дайындық үстінде мен ол атап айтатын жайт, ол бұйырса 90 айында Алматы қаласында өтеді, яғни жыл таңдауы ұлттық музыкалық шоу өтеді. Сол ұлттық музыкалық шоуда мен өнер көрсететін болдым. Осы бір-екі күн ғана болды, хабарласып, менің сол үлкен жолда өнер көрсететінімді айтты. Сол мен үшін үлкен бұл жетістік, себебі бұл ұлттық музыкалық шоуға жалпы әлемнің әртістері келіп қатысады, және де Қазақстанның қалайтса болады, біртіндеп кәдімгі бір сараптан, кәдімгі бір тәжірибесі мол әншілер қатысады. Сол себептен біріншіден мен үшін үлкен қуаныш, екіншіден әрине ол ответственный дейді ғой, очень ответственный. Сондықтан да сондай жоспарларым өте көп жалпы. Әрине, және басқа әндер жазып жатырмыз, дуэттер де бар, бейнебаян түсіреміз ала қаласа. Жоспарлар жалпы өте көп. Қызым үлкен жақсы азаматша болсын, үлкен әнші апайларының, ағаларының жолын жерсін. Мен ризамын осы қызымды сондай әнге мұғалімдері дайындап, Жеңіс Қақова, Майра Ілиясова Астанада, мында Елена Георгиевна міне өзінің мұғалімдері жақсылап тәрбиелеп, міне қызым солардың несін жалғастырып жатыр әншілік өнерін. Енді қызыма тек қана бақыт тілеймін. Бәрмәктай бәк берсін, болашақта қызымнан не күтім, Алла тілегім берсін. Менің арманым орындалды деп ойлайм, сол жақсылық болсын, ауырмай, сырқамай, әнші болсын деп ойлайм енді. Өнер жолында атағы шыға берсін. Қазақ ұстаз жақсының ұстамы жақсы дейді. Кейіпкеріміз өнер нәрімен сусындатқан барша ұстаздарын қадір тұтып құрметтейді. Атап айтатын болсақ, өнер әлеміне алғашқы қадамын басуына себепші болған Біржан Салатындағы музыкалық колледждің ұстаздары. Сонымен қатар Астана қаласындағы өнер академиясының білім берушілері Жеңіс Қақова, Майра Ілиясова сияқты ел еркелерінің алдын көрген тәлім алған. Кеші өтеді деп жатсыз ғой, қай жерде болады және де оған дайындық қалай? Шығармашылық кешім Алла қаласа Көкшетау қаласындағы филармонияда, Құдай қаласа, өткіземіз деп жоспарланып отыр. Сол филармонияда болады Алла қаласа. Ендеше көптен көп рахмет. Ол жағын барлығын айтпай ақ қояйық, әйтпесе көрермендерге қызықтың барлығы кетіп қалады дейсіз ғой. Жақсы. Сондықтан сізге осындай уақытыңызды бөліп, қаншама концерттеріңізді артқа шегіндіріп, бізге сұхбат беруге келгеніңізге көптен көп алғысымызды айтамыз. Шығармашылық кешіңіз ойдағынан да жақсы деңгейде өтсін дегенімізге. Рахмет. Құрметті Біржан Басақ бағдарламасының тұрақты көрермендері, осымен бүгінгі бағдарламаның шығарылымы тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Сезіммен тыңда, тыңдап жәшін, көзіммен сың бар менің жан.